демек отыз бірінші есабымызға қараймыз қайтеміз бұда бірінші мыңның оныншы дәрежесін жазып қоя береміз астына 700 екі алсақ 500. ол 500-дің он дәрежесі болады көбейтілген 500-дің квадраты енді сол 500-дің квадраты бөлшектің үсті бетіне көбейтіліп кетеді мыңның оныншы дәрежесі көбейтілген 500-дің квадраты астында болса 500 дің 12 екінші дәрежесі бар мынау менен мынау қысқарады сөйтіп дәрежелер алынып кетеді бөлуде тек арлары бірдей болса бұл 500 жүздің оныншы дәрежесі болады сонда қалады мыңның оныншы дәрежесі бөлінген 500 жүздің оныншы дәрежесі екі дәреже бірдей болатын болса дәрежені қаутырманың сыртына шығарып жіберуге болады мың бөлінген 500 деп сыртлай оныншы дәрежесі деп енді бөліп жіберген уақытымызда екі қалады сыртлай оныншы дәрежесі екінің оныншы дәрежесі бір мың жиырма төртке тең екен бұндай делінген вариант біздерде д варианты отыз екінші есабымызда қайтаймыз. бірінші тапсырманың ішіне қосып алатын болсақ жүз болады жүздің оныншы дәрежесі болады енді төбесі жүздің бесінші дәрежесі көбейтілген елудің бесінші дәрежесі енді текарлары бірдейсқар қысқартып жіберуге болады мынау қысқарып кетеді и жүздің нешінші дәрежесі қалады жүздің бестен онды алатын болсақ бесінші дәрежесі қалады енді жазып қоямыз елудің елудің бесінші дәрежесі астында жүздің бесінші дәрежесі қалды дәрежелері бірдей соның үшін таусырманың сыртына шығарып жібереміз дәрежені 5 бесінші дәрежесі тең жүз бен елу ә, қысқаратын болса мынаны жүзге елуге бөлсең екі мынаны елуге бөлсең бір бір бөлінген екі шығады соның бесінші дәрежесі енді дәрежеге көтеретін болсақ бірдің 5 бесінш дәрежесі беске тең бірге тең бірді бес мәрте көбейтсең бірге тең емес па екіні бес мәрте көбейтетін болсақ екінің бесінші дәрежесі отыз екіге тең болады екен бұндай дерінген вариантымыз де а варианты мына екі бөлшектің арасында дейді бөлімен отыз ға тең болған неше бөлшек сан бар дейді демек бізде бөлімін отыз алтыға келтіру үшін бірінші бөлшектің асты үстіне нешені көбейтуіміз керек тоғызды көбейтуіміз керек сол кезде пайда болады асты беті отыз үсті беті жиырма жеті ал мына жақ бетке сегіз бөлінген тоғызға астын отыз алтыға келтіру үшін төртке көбейтуіміз керек астын үстін демек көбейткен уақытымызда отыз алты үсті беті отыз екіні бередіеке осы екі бөлшектің арасында бөлімі отыз алтыға тең болған неше бөлшек бар дейді соны табуымыз керек отыз алты жиырма сегіз отыз алты жиырма тоғыз бір болады нешеуі бар десем төрт деген жауап болады екен да бұндай дерілген вариантымыз біздеде д варианты, бізде варианты. 33-ші ә, номер 34-ші есамыз номер 33-ші есамызға ұқсас демек 35-ші есамызда M дегеніміз бір жүз бөлінген тең дегеніміз 240 жүз қырық бөлінген екі жүз осы саллардың ә қайсысы үлкен қайсысы кішкентай әке тең ме екенін табуымыз керек бірінші ойластырып аламыз ә, мынау қысқара ма десе қысқармайтұғын екен ә, мынау қысқара ма десе қысқартып жіберсек болады астын үстін екіге бөліп жіберсек болады үстін екіге бөлсек бір жүз жиырма астын екіге бөлетін болсақ бір жүз жиырма бірге тең болады екен ә, енді нешеге қысқартамыз десе басқа қысқармайды болды енді екі санды ұлма бөлімге келтіруге әрекет етуіміз керек яғни 119 бөлінген 20, 120, әм 120 бөлінген 121. 2 өні ұлыма бөлім бере тұғым болсақ, нешеден болады десе, 2 өнің көбеймесінен болады. 120-ға 121 көбейтілетін болса, 14520 шығады қонекен. 14520. Енді, мұна бөлшекті, неше көбейтсек 14520 шығады десе, бір жүз жиырма бірге себебі бір жүз жиырманы бір жүз кезімізде он төрт мың бес жүз шықты ғой енді бір жүз жиырма бірді нешеге көбейтсек он төрт мың бес жүз шығады десе оны бір жүз жиырмаға көбейтсек бір жүз жиырманы бір жүз жиырма бірге мына жақта бір жүз болса бір жүз жиырмаға бөлімдері теңесетін екен енді бір жүз он тоғызға бір көбейтеміз он деген сан пайда болады екен Әң, енді 120 жүз 120-ға көбейтетін болсақ бір жүз қырық төрт нөл нөл осындай сан пайда болатұғын екен енді қараң мынау бірінші бөлшектен шыққан жауап мынау екінші бөлшектен шыққан жауап қайсы бөлшектен шыққан жауап үлкенлеу болды десе мына м бөлшектен шыққан жауабымыз нелеу болды кішкентайрау болды ә, н бөлшектен шыққан жауабымыз болса үлкендеу болды біздерде қайсы үлкен десе мына таребіміз үлкен екен яғни yani м кіші ннен я болмаса бұл дегеніміз а варианты н үлкен деп тұрды m мнан н үлкен болу керек мына ашық жері н тәрепке қарау керек та сол кезде ол а вариантқа келе тұғын екен қайтадан айтамын мынау он төрт мың үш жүз тоқсан тоғыз мынау он төрт мың төрт жүз болды мына тәреп үлкен мына тарап қайсы бөлшектен шықты десе эн деген бөлшектен шықты екеуіне ұлма бөлім беріп алдық сөйтіп төбелеріне де соларды көбейтіп жібердік 36 алтыншы самызда ә, мыналардың қайсылары үлкен әке кішкентай соларды тауымыз керек бірінші не ғылып аламыз бес бөлінген он бір ұлма бөлімге келтіру әкеліп алайық үш бөлінген жеті әмде алты бөлінген он үш үшеуіне ұлма бөлім береміз үшеуіне ұлма бөлім нешеден болады десе осы он жеті он үштің хәммесінің көбеймесінен болатұғын екен яғни бір мың бірден енді мынаны он бірді неше көбейтсек бір болады десе жеті көбейту он үшті он үш жетіні он үшке көбейтіп он бірге көбейткенде бір шықты ғой жаңағы 7 жетіні он үшке көбейтетін болсақ тоқсан шығады тоқсан бір енді тоқсан бірді он бірге көбейткенде көбейтетін болсақ бір мың бір деген жауап шығады екен енді жетіні неше көбейтсек бір мың бір шығады десе оны он үшті он бірге көбейтетін болсақ сөйтіп жетіге көбейтіеп жіберетін болсақ бір мың бір шығады он бірді он үшке көбейтеміз неше шығады десе бір жүз шығады бір жүз қырық үшті жетіге көбейтсек бір мың екен енді он үшті нешеге көбейтсек бір мың бір шығады десе он бір жетіні көбеймесе яғни жетпіс жетіге көбейтетін болсақ бір мың бірді ғой екен енді көбейтіп шығамыз тоқсан бірді беске көбейтетін болсақ бестен қырық бес точка тұр қоямыз екінші үшті бір жүз қырық үшке көбейтетін болсақ тоғыз он екі бір ядта үшме төрт ал әм алпыс алтыны алтыны жетпіс жетіге көбейтетін болсақ қырық екі төрт ядта қырық екі қырық алты болады енді салыстырамыз мынау бірінші бөлшектен шыққан жауап мн а бөлшектен шыққан жауап мынау б бөлшектен шыққан жауап мынау с бөлшектен шыққан жауап қайсысы ең үлкені болды десе бізде де с бөлшегіміз ең үлкен болды с бөлшегіміз ең үлкен екен одан кейін ә, а бөлшегіміз емес па төрт жүз елу а бөлшегіміз үлкен болды одан кейін ең кішкентайы б бөлшегі екен ортасындағы б бөлшектікі енді бізде де шартынде айтып қойыпты өсу тәртібінде жазың дейді ең кішкентайынан бастап жазуымыз керек б а с деген вариант болу керек мындай делінген вариантымыз біздерде б варианты екен демек отыз жетінші есабымызта отыз жетінші есабымызда қайсысы үлкен кіші соларды табуымыз керек бірінші қысқартам қысқара ма қысқармай ма көріп шығамыз бірінші бөлшек қысқармайды екінші бөлшек екіге қысқарады астын үстін екіге бөліп жібереміз үстін екіге бөлетін болсақ елу бір болады астын екіге бөлетін болсақ бір жүз елу болады мынау мына да қысқармайды енді хәмме бөлшекті ізбез жазып аламыз қырық тоғыз бөлінген бір жүз елу бөлімге туырлауымыз керек та елу бір бөлінген бір жүз елу екі бөлінген жетпіс бес бөлім береміз ұма бөліміз бір жүз елуден болады бір жүз елуді нешеге бір болады десе бірге бір жүз елуді нешеге көбейтсек бір жүз елу болады десе бірге жетпіс бесті нешеге бір болады десе екіге болады енді бірді қырық тоғызға өтетін болсақ қырық тоғыздың өзі бірді елу бірге өтетін болсақ елу бірдің өзі һәмде екіні жиырма екіге өтетін болсақ қырық төрт болады екен ал қырық деген жауабымыз бірінші а деген бөлшектен шыққан жауап елу бір деген жауабымыз б деген бөлшектен шыққан жауап қырық төрт дегеніміз с бөлшектен шыққан жауап қайсысы ең үлкені дейтін болса біздеде ең үлкені елу бір деген екен ол б бөлшектен шыққан жауап б ең үлкені болады одан кейін 49 а одан кейін ең кішісі 44 деген 44 төрт дегеніміз с деген с бөлшектең демек біздерде шартынде не деп қойыпты отыз жетіде сааны өсу тәртібінде жайластырың дейді өсу тәртібінде болатын болса бірінші ең кішкентайы жазылады с одан кейін а одан кейін б збез өсіп өсіп бару керек та с а б деген вариантымыз де қайсы вариант дейтін болса демек 37-ші есабымызға е варианты болады 39-ші есабымыз номер 35-ші есап қақсас соған қарап ұсылай береміз 40-ші есабымызда 40-ші есабымызда ұлмы бөлім беріп бағана ғыдай қылып сілсеген болады емесі кеше өткен темамызда ғыдай қылып әмесін бірмен бір, бір бөліп шықсақта болады мұнасы жетігетең енді кеттік қалай бөлеміз бұл 7 бөлінген 36 бөліп шығамыз 11 бөлінген 34. 7 бөлінген 32. 9 бөлінген 25. бес бөлеміз 0 түріп беремін 0 болады 0 тұріп беремін мынаның 1 бір нөль қосылады 0 беремін, да 1 -0 қосылады 0 беремін мынаның ізіне де да 1 -0 қосылады нешеден беремін десем 2-ден берсем 72 болады бірден береді екенмен 36-ның өзі алған уақытымызда 4, анау 6 болып қалды 3 енді мынаған нешеден беремін десем ә, нешеден беремін десем үштен беріп көрейік қане он екі 9, тоғыз ә, то 10 он болды ма алған уақытымызда сегіз деген жуағымыз қалатұғын енді мына жақ бетте ә, мынаған 1-ден береміз. Я 2-ден беріп көрейік. 2-ден берсек 64 болады. Алған уақытымызда 6 болады. Енді мынау 4-ден берсек 100 болып кетеді. 3-ден береміз. 15 приятты. 6 я тағы 7 болама, 75. Алған уақытымызда 5-ден мынау 1 болып қалды, 15 болып қалды. Енді уже көрініп қалды, я. Қайсы мынау кішкентай екен, Ә мынау одан үлкендеу екен мынау нөл болды мынау нөл үш болды мына екеуі теңдей болып қалды мына екеуінің ізін және көреміз ізін істей береміз қайсысы үлкен екенін табуымыз керек мына ізі бір нөл беруге болады алуды орлап болғаннан кейін енді нешеден береміз десе үштен беріп көрсек қалай болады екен үштен берсек асып кетеді ол екіден беріп көрейік екіден берсек жетпіс алпыс сегіз болады алған уақытымызда 2, 1, 12 болды. Енді мұнаған нешеден береміз десе, мұнаңызда бір нөл береміз, 4, 5, 5-тен бесе қалай болды. 6, 7, 7-тен бесек, 33-ті 6-тан беріп көрек, 33-ті алты он екі бір жүз елу как раз бөлініп кетті демек мынау ең үлкен екен нөл отыз алты шықты одан кейін мынау қазір ең ақырғы вариантымыз д ең үлкен екен хәммесінен одан кейін б вариантымы нөл отыз екі шықты б сы үлкен екен одан кейін мынау нөл тір екі шықты с вариантымыз одан кейін ең кішкентай а вариантымыз екен бұндай делінген вариантымыз біздеде салларды кемею тәртібінде жазың дейді ғой демек ең үлкенін бірінші жазамыз ең үлкенді үлкен деп қоямыз одан кейін б одан кейін с одан кейін а бұндай деген вариантымыз е варианты екен